Барлықтарыңызға қайырлы күн болсын. Бүгінгі видеом, яғни бүгінгі күнгі екінші видеоны түсіріп отырмын. Бұл видеоны жылыжайдан түсірмекшімін. Міне қиярлар туралы. Қиярлардың өсу барысы осындай күйде болып тұр. Міне өткенде айтып едім ғой. Қиярларды жаңағы өсірген кезде қимай, гүлдерін жаңағы өсіп келе жатқан кішкентай қиярларды алып тастамай, сондай бәрі өссін деп қимағандықтан біраз қиярларым жаңағы нетіп қалды деп, әлі келмей өспей қалды деп. Осындай астың жағындағы қиярлардың біразын алуым керек еді деген сияқты сондай видео шығардым ғой. Бірақ бұл жолы үйтіп алмадым. Өйткені ол жолы қателікті осы жолы жібермеуге тырыстым. Яғни қиярлар кішкентай болғаннан бастап, әлі күші жетсін деп тек қана сумен суармай, осы табиғи өсімдіктерден, арам шөптерден, нақтырақ айтсақ, жасаған табиғи сондай сұйықтықпен, енді өзім коктейль деп атап жүрмін, солмен қосып суарып, осындай көмек жасап, қиярлардың міне өткен қателігімді жібермей, сондай басқаша күтіммен осындай, міне көрдіңіздер ме? Ең астыңғылардан бастап қиярлар шығып тұр. Барлығына әлі кеп жатыр. Жоғары жақтарда бар, міне жоғары жақтарда толып тұр. Бұларды мына нелерін жаңағы астыңғыларын алған кезде бұларға да күші жетуі керек деп ойлаймын. Міне ешқандай сарғайып түсіп қалған жоқ. Міне ұшына дейін болып тұр. Аллаға шүкір. Сондай күтім жасап жатырмын. Сол күтімім міне мынау да астыңғы жақтан бастап жақсы шығып жатыр. Енді көбісі сол кейінгі күтім жасағандарымыз солай шығып жатыр. Өйткені сол ең бас кезінен бастап осындай күтім жасап жүріп жатырмын. Жай сумен ғана суарып, сол жапырақтың бойының өскенін қарамай, ол бой өскенімен нетеді ғой. Бойы ғана өсіп, әрі қарай күші келсе жақсы, күші келмей қалады ғой. Сол үшін қиярлар өсе бастағанда ертеректен бастап жаңағындай сұйықтықты құйып, сондай жақсы қиярлардың жақсы өсіп кетуіне көмек жасап жатырмын. Бұл видеоны түсірудегі себебім сол айтайын деп, жаңағы күтімді әбден ұзын болып сабағы өсіп алғаннан кейін күтім жасап бір нәрсе құйып, жанталаспай, қиярлар ептеп бой көтеріп, міне осындай мынандай болып өсе бастаған соң, бір қарыс дейміз ба, сондай өсе бастаған соң, жаңағындай жайлап табиғи сұйықтықты қосып, күтім жасап, өстіп. Бірағында бір рет қана құйып қоюға болмайды. Мен өзі арасына бір күн салып, 2 күн салып, жаңағындай коктейльді құйып, көмек жасап отырмын. Бірақ ешқандай магазиннен, бір жерден сатып алынған нәрсе емес. Жай ғана шөптен жасалған. Ол бұрынғы мен видеоларымда бар. Ол қалай жасалады десе, сондай жасалу жолдарын көруге болады. Енді мынау бұрынғы қиярлар, бұл қиярлар бұл жерден де алып жатырмыз. Бірағында бұларға да құйып жатырмыз. Міне жаңадан өсіп атқандары көп. Жақсы, бұл жерден де теріп жатырмыз. Енді бұл жердің ерекшелігі, анау сияқты астың жағынан өсіп келе жатқандардың барлығы өсіп жатқан жоқ. Бұл асты көбісі жаңағы пустоцвет болып қалды. Енді сол сұйықтықты құйғаннан бастап, кейінгілер әрі қарай жақсы өсіп жатыр. Ол да жақсы ғой енді. Көрдіңіздер ме? Өстіп, бұл жерден де жинап жатырмыз. Бұл жерден жинап жеп жатырмыз. Енді алдыңғысынан гөрі жақсы. Мына қияр ептеп үлкендеу болып өсіп кетіпті. Үлкен болып кетіпті. Сол алдыңғы видеоларда айтып едім ғой, жақсы өсіп келе жатқан көбісі пустоцвет болып кетті деп. Бірақ одан гөрі жақсы. Бұған да сондай коктейльдер құйып жатырмыз. Енді ол коктейль қандай коктейль десеңіздер, мен кейін айтам. Қазір мен подписчиктерім саны
6 мың 7 мыңға тақап қалды. 10 мың болған кезде соны қайтадан айтам. Ал негізі өйткені мен подписка жасамай көбісі көреді. Сондықтан 10 мыңға жеткен кезде мен коктейль туралы қайтадан табиғи қалай жасайтынымды көрсетіп айтам. Сондай уәде берейін осы жерде. Ал негізі оны тоспаймын десеңіздер, мен бұрынғы видеоларымнан көріп алсаңыздар болады. Мынау қазір жапырақтар өстіп сүмірейіп тұрған себебі 37-де 7 болып тұр ауа райы ыстықтығы. Сондықтан осылай болып тұр қазір. Негізі астың жағы дымқыл, бәрі жақсы. Назарларыңызға рахмет. Сау сәлеметте болыңыздар. Менен жаңа видео күтіңіздер.